12-ші қазанда Зачаган кентінде үй тонау дерегі тіркелді. Оқиға шамамен сағат түскі 11 мен 2 жарым аралығында болған. Жедел іздестіру іс-шараларының нәтижесінде күдікті қолға түсті. Қазіргі таңда тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Оқиға Зачаган кентіндегі Тұмар ханым көшесінде болған. Үйдің есігін бұзып кірген ұры 55 жастағы үй иесінің 4 миллион 393 мың теңге көлеміндегі қаржысын жымқырып оқиға орнынан ізін суытқан. Жедел іздестіру іс-шараларының нәтижесінде Ақжайық ауданының тумасы күдікті ретінде құрықталды. Ол бұрында қылмыстық жауапкершілікке тартылған. Ұрланған ақша иесіне қайтарылды. Айта кетейік, Зачаган кентінде биыл пәтер тонау бойынша 24 қылмыс дерегі тіркелген. Үй иесінің жоқтығын пайдаланып, үйдің есігін бұзып кіру арқылы үйдің ішіне кіріп, тиесілі жалпы сомасы 4 миллион 393 мың теңге ақшасын жасырын түрде жымқырып, оқиға орнынан жерден бой тасалап кеткен. Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 188-ші бабының 3-ші тармағы бойынша, яғни пәтер ұрлығы бойынша сотқа дейін тергеу басталды.